14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Балаға дауыс көтермей тәрбиелеудің жолдары. 10 минутта белдемше тігудің жолы. Әр ата-ана баланы қалай тәрбиелеу керек деген сұраққа жауап іздейді. Баланы қалай тәуелсіз, бірегей, мақсатты және жинақы етіп тәрбиелеуге болады? Бала тәрбиесі ауыр да үздіксіз еңбек екенін бәріміз де білеміз. Сондай-ақ бала біреуге қарап еліктейтіні айдан анық. Сондықтан да ата-аналар бала үшін ең бірінші модель болады. Мысалмен айтатын болсақ, әкесі баласына тамақ ішпес бұрын қолыңды жу деп, өзі жұмастан келген бетте сол талапты орындамаса, балаға қанша ұрысқанмен ол әкесінің жасағанын істейді. Бұл кезде тәрбие берудегі қақтығыс ережелік. Талап ету мен нақты іс-әрекеттің сай келмеуі пайда болады. Осы қайшылық түсінбеушілік пен қарсылықты туғызады. Жүкті әйелге айтылған сөздердің құрсақтағы сәбиге әсері бар ма? Бірнеше шетелдік тәжірибелерде өткен, яғни жаңағы судың адамды қоршаған судың информация жиып тұратын туралы жапондық Масару Эмота деген ғалым бір тәжірибе жүргізген екен. Үш құмыраны алып, бірдей су құйып, бірдей күріш ішіне қойып, жаңағы бірнеше апта бойы бірінші құмыраға тек қана позитив, жақсы, өте әдемі сөздер айтқан. Мен сені жақсы көрем деген сияқты, бейбітшілік деген сөз сияқты. Ешқандай байланысы жоқ сөздерді айта беруге болады. Мысалы, бейбітшілік, жақсылық, мейірім, парасат, ізгілік, көркемділік деген сияқты. Ал екінші құмыраға керісінше тура соған антоним сөздер, негатив сөздер. Ал үшінші құмыраны мүлдем назарсыз қалдырған. Бірнеше апта өткеннен кейін тәжірибенің соңында бірінші құмырадан хош иісі шыққан, күріш бұзылмаған, бір ғана ол эксперимент, бірдей құмыралар, бірдей су, бірдей күріш, бір сортты заттар, компоненттері бірдей болғанына қарамастан, жағы сөздің әсері, сөз деген жағы бір ауыз сөз деп қазақтың фольклорында да айтылады. Қазақ халқының ата-бабамыз бұны білген, жақсы лебіз жарым ырыс деп, жаңағы біреудің аузына жақсы сөз естісе, оны жақсылыққа балаған. Тіпті түс көргеннің өзінде екінің біріне жорта салмаған, өйткені ауыздан шыққан бір ауыз сөздің үлкен энергетикалық әсері бар екеніне сондай олар сенген ата-бабамыз. Сондықтан бала іште жатқанда су экспериментіне байланысты. Адамның 90%-дан үлкен ересек адамның ағзасында 90%-дан су тұрады, судан тұрады ағзасы. Ал кішкентай баланыңқы 100%-ға жуық ағзасындағы су. Енді ананың құрсағында суда жатады. Сонда жағы аяғы ауыр кезінде де жағы болашақ ана төңірегіндегі адамдардан тек жылы жақсы сөз естуі керек. Сонда ол да балаға негізі саналы азамат болып өсуіне, қалыптасуына өте үлкен әсер береді. Баламен қалай әңгімелесу керек? Ең бірінші кезекте үлкен бала тәрбиесіндегі академия, университет ол анасы. Ананың құрсағынан бастау алады бала тәрбиесі. Сондықтан ең бірінші қағида балаға ешқашан жаман сөзбен төпелетіп ұрыспау. Оңбаған, жексұрын деген сөздерді лексикадан мүлдем алып тастау керек. Оның орнына ақылдым, мысалға, сенің ақылың бар, мен саған сенемін деп балаға сенім жігер беретін сөздер айту керек. Яғни мақсатты түрде баланы тәрбиелегенде жаңағындай ақылды балаға лайық па осың дегендей өсе келе балаға сондай бағыт-бағдар беру керек. Ең алдымен жақсы лебіз жарым ырыс деген балаға бір тыйымдарды айтқанның өзінде ұрысып, ұрып емес, жақсы сөзбен жақсы бағыт-бағдар беріп айту керек. Негізі баланың құлағына қанық болу үшін туғаннан бастап тек жақсы мейірімге толы сөздерді айтқан абзал. Өйткені бала
оның бәрін бойына сіңіреді. Сондықтан ол құлағы жағындай жаман негативке толы сөздерге толып қалмау керек миы, жан дүниесі, баланың санасы соны қалыпты жағдай деп ойламау керек бала. Өйткені оның жақсы мен жаманның парқын білуді өсе келе түсіндіріп айтады ата-анасы. Сондықтан жаңа балаға тәрбие дегенде ата-ана өзінің лексикалық қорымен де балаға бір тәрбие нұсқай алады негізі. Жаңа анасының аузынан шыққан әрбір сөзі тек қана жақсылық болса, бала соны норма деп қабылдайды. Ал жаман негатив сөздер естіп өскен бала оны да норма деп қабылдайды. Яғни біз ойлауымыз мүмкін, мына бала солдай сөздерді қайдан тауып алды екен деп, ал өзіміз байқамай айтуымыз мүмкін. Сондықтан балаға тіпті жаман деп айтудың өзі дұрыс емес. Оны басқаша тәрбиелік тұстарында басқа сөздермен, басқа іс-әрекеттермен алмастыру керек. Мынауың дұрыс болмады деген сияқты. Мынау әдемі шықпады. Мынау қандай амал? Бұл қандай іс-әрекет деген сияқты. Өзіне сұрақ қою арқылы міндетті түрде оны маңдайдан шұқып, сен дұрыс емес істедің, сен жексұрынсың деген сөздерді айтуға болмайды. Баланы айқайсыз тәрбиелеу үшін қандай кеңес берер едіңіз? Ашуланбайтын адам болмайды ғой. Адамның барлық өмірдегі болып ататын әртүрлі құбылыстарға эмоциясы бар. Бізде ашулану да, бізге жүрегімізге сондай таңсық нәрсе емес, адамның табиғатында бар. Яғни бала сондай дәрежеде ата-анасын ашуландырса не істеу керек деген сұрақ туындаса, әрине ашуды тізгіндеу ол үлкен ерлік, үлкен иман байлығы, жаңағындай қатты шектен шықпай, соның өзінде жаңағы қарғыс түгілі негатив сөздің өзін айтып қалудан абай болу керек. Мысалға, сен адам болмайсың деген сөз өте ауыр. Бір жағынан ананың сөз тілегі ол дұға. Ол шын жүректен айтылмайды ғой әрине. Ешкім баласына жамандық тілемейді. Дегенмен де осы сөзді лексиконнан алып тастау керек. Мүлдем қолданбау керек. Керісінше, сенен мұндайды күтпеген едім балам десе, жаңағы 5-6 жастағы бала оны түсінеді. Анасының эмоциясынан да, әкесінің эмоциясынан, қабағынан да түсінеді балалар. Сөзбен оны, өйткен сөз деген өте үлкен энергия. Ол баланы тесіп, жаңағындай керісінше мақсат оны төмендету емес қой. Баланы керісінше жоғарыға қарай, ізгілікке қарай бейімдеу. Ал жаңағындай сөзбен оны тұқыртып, өте ауыр сөздермен ұрысуға болмайды. Бірақ ата-ананың қабағынан бала сезу керек. Мынау ұнамсыз нәрсе жасадым-ау деген. Ол мысықтың өзінде бар инстинкт. Мысық дастарханда қожайынның рұқсатынсыз ет ұрлаған жағдайда мысық оны қалай жейді? Оны тығып, сасқалақтап, соны бір халде жейді оны. Ал қожайыны берген кезде ол асықпай, жақсы бір көңіл күймен дегендей жейді да. Яғни оның мысықтың өзінің арғы бір түйсігінде тұрды, бұл дұрыс емес екен. Адам баласы ардақты жаратылған, бала біледі, бала білмейді емес, біледі. Ол фитрасында бар, ол жаңағы санасының түкпірінде, түйсігінде бар, біліп тұрады, бұл нәрсе дұрыс емес жасадым-ау деген. Сондықтан баланы тым тұқыртпау керек керісінше, бірақ жаза деген нәрсе бар. Ол жалпы психологияда да бар, исламда да бар. Жазаланатынын ұғып бала білу керек. Бірақ қалай жазалау керек? Оқтаумен ұру шарт емес. Немесе бір ауыр, бір бала көтере алмайтын, баланың психологиясы, физиологиясы көрсете алмайтын ауыр бір жаза түрлерін қолданбаймыз. Бірақ жаңағындай сөйлеспей қою, немесе жаңағы мынау шектен тыс асқандық болды, мынау менің көңіл күйіме мүлдем менің ішкі табиғатыма қарсы нәрсе, бұл менің ғана емес, бұл жалпы осы Алланың алдында осы ісін қалай балам деген сияқты таным түйсігіне, санасының дәрежесіне қарай, жасына қарай сондай сауал беру арқылы адамды тәрбиелеуге болады. Психологтардың айтуынша, баламен әңгімелесу тәрбиенің өзегі. Сауал беру арқылы тәрбиелеу бұл бірнеше кезеңнен тұрады, бірақ оны бір күнде орнату мүмкін емес.
Өкінішке орай, қазіргі кезде уақыттың тапшылығы салдарынан баланың тамағын беру және сабағын орындатумен ғана шектеліп қаламыз. Негізі, тамағы мен сабағынан бөлек барынша баламен әңгімелесуге уақыт бөлген абзал. Өйткені сырласу барысында балаңыздың нені қалап, нені қаламайтынын біле аласыз. Осы арқылы әділдік, адалдық, ала жіпті аттамау, біреуге қиянат жасамау сынды қасиеттерді бойына дарыта аласыз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сіздермен бүгін ұзын етекті юбканы тігетін боламыз. Ол үшін бізге 10 минут уақыт кетеді. Оған юбкаға бізге керек ұзындықтағы мата керек. Трикотаж бізде қазір бар. Домалақ ешқандай тігісіз. Белге тартқанға резинка керек. Сабын сызғанға, қайшы және сыдырма. Бұл үшін бізде бұл дайын болғандықтан бізде ұзын матаның, юбканың ұзындығы бізде болады 112 сантиметр. 112 сантиметрде ұзындығы етегіне қайтару үшін 2 сантиметр қалдырамыз. 112 сантиметрді өлшеп аламыз. Бұл бізде барлығы бар ұзындығы. Біз сантиметр ішке қаратай қайтарғанға сызып, өлшеп белгілеп қоямыз. Бізде бұл мата дайын, домалап, ешқандай тігісті қажет етпейді. Бұл да қазір тігісті машинкада жүргіземіз. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл юбканы тігу өте оңай. Бұл юбкаға белдікті қазір қосып тігеміз. Оверлокпен. Қазір мында резинканы өткізетіндей тігіс қалдырып, тігісімізді аяқтаймыз. Ендігі тігіс юбканың ұзындығын 2 сантиметр бағана қайтарамыз. Ол үшін бірінші етекті оверлоктаймыз. Қазір қарапайым машинкамен 2 сантиметр етегін қайтарып, тігіс жүргіземіз. Қазір мен етегін қайтарып бітірдік. Міне осымен юбкамыз аяқталып қалды. Белдігіне міне өлшеп алған резинкамызды өткіземіз. Осымен резинкамызды өткізіп болдық. Енді шығарып алған резинкамызды бір-біріне қосып бекітеміз. Міне осымен юбкамыз дайын. Мінекей, бар болғаны 10 минут көлемінде тез әрі оңай жолмен ұзын етекті белдемшені тігіп алдық. Мұндай белдемшені тігу әрбір қыздың қолынан келері анық, және кез келген қыздың киім сөресінде мұндай белдемше артықтық етпейді. Құрметті көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген үміттеміз. Келесі бағдарламада жүздескенше.